Армысыз қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін арнайы хабары. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметіне сүйенсек, облыста індет жұқтырғандар саны 288-ге жетті, оның төртеуі бүгін Талдықорған қаласынан тіркелді. Дәл қазір тікелей эфирде өңірдегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты дәл осы салаға қатысты мамандармен егжей-тегжейлі әңгіме өрбітпекпіз. Студия қонақтары бас санитар дәрігер Қайрат Қажманұлы мен облыс әкімінің баспасөз хатшысы Ғалымұрат Жүкел Мырза. Қош келдіңіздер. Кеш жарық. Кеш жарық. Мынау Талдықорғандағы жағдайға тоқталсақ алдымен, әлеуметтік желіде таңертеңнен бастап облыс орталығында коронавирустан бір адам көз жұмды деген ақпарат тарады. Бұл мәлімет шындыққа жанаса ма, Қайрат Мырза? Енді біріншіден науқастың туған туысқандарына қайғылып көңіл айтамыз. Бұл науқас 1944 жылғы әйел адам. 21 май күні жәнегі коронавирустың оң нәтижесімен инфекциялық стационарға түскен. Содан 24 майға таман денсаулығы күрт өзгеріп, нәшерлеп, ақыры жәнегі коронавирус дан емес, жәнегі тромбоэмболия деген диагнозбен қайтыс болады. Сондай бүгін анандай дәрігерлік қорытынды сонда шығып түсіп тұр. Бірақ енді асығыс шешім болды ма? Төрттегі біздің тікелей эфирімізде, иә, бізде тіркелген жөнінде айта кеттіңіз. Жаныңыздағы мынау облыс әкімінің баспасөз хатшысы Ғалымұрат Мырза оны жоққа шығарды. Мен. Сіз қалай дейсіз? Толық кіріп келейін өзім. Бүгін, яғни кеше осындай оқиға орын алды. Бұл кісі 21 күні бізге түскен ауруханаға. Талдықорғандағы әскери госпитальде инфекциялық бөлімде ем-дом қабылдап жатқан. Жалпы жағдайы ол кісінің енді жасы да үлкен, бірақ дегенмен жағдайы жақсарып келе жатқан болатын. Бірақ 24 күні сағат 3-те жағдай күрт өзгерді. Одан кейін жаңағы сол күні сағат кешкі 7-лерде тура осы уақыттарда жағдай күрт төмендей бастады. Оның үстіне жаңағы денесінде пигмент тер пайда бола бастады. Цианоз, қателеспесем, қалай цианоз деп аталады. Яғни ана тамыр жарылған кезде ана күрең болып кетеді. Мойны, бетті сондай. Қазір осындай оқиғалардың барлығында келе деп аталады комиссия. Комиссия по изучению летальных исходов. Яғни осындай өлім жағдайларын зерттейтін арна комиссиямыз бар. Сол комиссия жан-жақты қарастырады. Яғни бұл адамның негізгі қайтыс болуына не себеп болды деп. Сол қазіргі таңда тромбоэмболия, легочный артерия деген диагноз қойып отыр. Бірақ ол кісіде коронавирус инфекция анықталды. Яғни ол кісінің енді жерлеу рәсімі уже өтіп те кетті. Біздің әріптестеріміз айтпақшы, коронавирустық инфекция жұқтырған адам қалай жерлену керек, соған сәйкес ол кісі жерленді. Бірақ негізгі диагнозы, бірнеше диагноз бар ол кісіде, оның ішінде коронавирус та бар, бірақ қайтыс болу себебі жаңағы тромбоэмболия, легочный артерия болып есептеледі. Комиссияның шешімі шыққан екен. Сіз алдыңғы эфирімізде бұл шешіммен таныспай жатып, солай шешім қабылдадыңыз ба? Солай айттыңыз ба? Сонда қалай болды? Нақты біз коронавирустан қайтыс болды деп айта алмаймыз ғой бұл кісіні? Иә, жоқ, айта алмаймыз. Өйткені комиссияның қорытындысы қазір болды. Жәнегі бірнеше аурулар болған. Соның біреуі жәнегі тромбоэмболия, атриф тромбо содан болған. Енді оны тиісті органдар жәнегі өздеріңізге айтатын болады. Қорытындысын жеткізді. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Студия қонақтарына қандай да бір сауалдарыңыз болса, мазалап жүрген міндетті түрде хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хат жолдаңыздар, біз сіздерден қоңырау күтеміз. Жалпы қазір Талдықорған қаласында 51 адам тіркеліп тұр. Бұл ақпарат дұрыс шығар? Иә. Бүгін тағы да 4 адамнан анықталды деп жатырмыз. Бұл кісілер қайдан жұқтырған, жаңа жағдай емес пе, жоқ, қарым-қатынаста болған ба, осы жөнінде көрермендерге ашып айтып кетсеңіз. Енді Талдықорғандағы бұрын қарым-қатынаста болған адамдардан, солар оқшауланған адамдардан, солардан және анализ алынып, содан шығып жатыр. Жағдайлары қалай? Бізде қазір жалпы облыста жасанды жаңағы демалдыру аппаратында жатқан, я болмаса жағдайы нашар азаматтар бар ма осы науқастардың ішінде? Енді мына соңғы шығып жатқандардың көбінің симптомсыз
тиркелип жатыр. Сонун ичинде 80% дейин симптомсуз тиркелип жатыр. Шинде орто жагдайлар да бар, жанагы жеңил жагдайлар да бар. Энди жеңил жагдайларын жанагы стационарда 3 күндө бакылауда болот, медициналык бакылауда. Сол жерде өкпөсүн түшүрөт, КТ түшүрөт. Сонун анализдерин алат, канын курамын тексерип, зерделегенден кийин жанагы дарыгер, инфекционист дарыгер эгер осында аурудун өршүү каркыны болмаса, жагдай дурус болса, жанагы өзүнүн бөлүнчө башкармасы менен акылдашып, эпидемиолог менен акылдашып үйүнө жиберүүгө укугу бар. Калган 12 күн үйүндө болууну мүмкүндүгү бар. Бул жерде бир аныктала кетет нерсе бар. Жагдай жеңил, аур деп ойлоп жатырбыз го. Аур жагдай дегенибиз, мисалы адамда жөтөл болот болсо, ал аур жагдай болуп эсептелет. Айта кететин нерсе, Алматы облусунда бирде бир науқас азыр дал азыркы убакта жанагы жасанды тыныс алуу аппаратына кошулмаган. Яны өзү эле мендим алып жатыр. Тек гана мына киши кеше кошулган болатын. Мен кеше дүйнө салган азаматча. Ал калгандардын баарлыгы өзү канагаттанарлык деп айта аламыз го. Канагаттанарлык. Эсеп айта кетүү керек. Эгер адамда жөтөл, яны кашель болатын болсо, бул кишинин жагдайы мисалы жанагы орташа деп эсептелет. Бизге хабарлашкан көрүнмөн бар экен, байланышка алса. Кайрылып кеш көрүнмөн. Тыңдап турмуз, сабалыңызды коя бериңиз. Сәлеметсиз. Сәлеметсиз, мен сұрайын дегенім, Алматы облысында Балтық би ауылында коронавирус жұқтырған адам бар дейді. Сол рас па? Ол қалай жұқтырды деген. Ол Балтық би жабыла ма деген сияқты. Жақсы, рахмет көрмен сауалыңызға. Сауал түсінікті шығар. Иә, сауал түсінікті. Иә, Балтық би ауылында ондай жағдай бар. Ол кісі мына Талдықорғанда медициналық ұйымға жүгінген болатын. Жоспарлы түрде сол кезде қазіргі скрининг бойынша медициналық ұйымға келетін адамдардың бәрін коронавирус инфекциясын тексеріп. Сол кезде тексергенде оң нәтиже шықты. Жағдайы жаман емес. Ем алып жатыр. Семьясы үйінде карантинде жатыр қалған кісілерде. Бұл сол бір жағдай үшін бүкіл ауылға карантин жабылмайды. Қайрат мырза, соңғы уақыттарда жаңа ошақтар пайда болды. Қаратал, Ақсу, Көксу, Ескелді аудандарына. Ол жаққа вирус қалай өтіп кетіп жүр? Егер жаңа түрі әлі бізге тіркелмеді, тек қарым-қатынас алғашқы жұқтырушымен қарым-қатынаста болғандар ғана десек. Бұл қалай болмақ? Енді қазір біздің облысымызда белсенді 31 ошақ бар. Жаңғыз ол жаңағы 10 ауданда, қалаларда, ауданда сондай бар. Ол жаңғыз біздің облысқа қатысты емес, бүкіл әлемде осындай жағдай болып жатыр. Сондай пандемия өсу қарқыны өсіп жатыр. Тенденция бар сондай. Енді міне бүкіл біздің басқа облыстарда да соңғы 2-3 жұмада өсу қарқыны бар. Енді қазіргі, мысал үшін, біздің облыста өсу қарқыны 288 жағдайдың соң 4-5%. Ал мына карантинді босаңсытудан бұрын ол 2-5% болған. Екесе өскен. Енді бұл не деген сөз? Енді бұрын Талдықорғанымызда біздің қаламыз бүкіл осы республикадағы облыстың орталықтарын таза болған. Енді міне екінші жұма біздің қаламызда да бар. Енді 51 жағдай тіркелді. Соның бәр қарым-қатынаста болғандар адамдардың бәрі уақытында анықталып, уақытында оқшауланып, солардан анализ алып, инфекцияға жатқызып, үйдегі карантинге жатып емдеп жатырмыз. Енді біздің мына жаңағы карантинді шараларды босату дегенге жатады. Енді міне біздің мобильный топтар қазір аудан, қалаларда тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Оның ішінде санитарлық дәрігерлер бар, полиция қызметкерлері бар, аудан әкімдіктері. Облыс орталығында мобильді топтардың жұмысы қалай болып жатыр? Ешқайсысы көрінбейді. Мобильді топ күнде көрсетіп жатыр. Бүгінде міне болды. Сол мобильді топ, мысалы үшін, міне 300-ге жуық өрескел және талаптарды бұзушылық бар. Әлі де мына өсуіні, қарқыны біздің жерлестеріміздің, оның ішінде бизнес өкілдерінің жәнегі санитарлық, эпидемиолог талаптарға немқұрайлы қараудың арқасында. Мысалы үшін, міне көпшілік жергелерге бармаңыздар. Көпшілік жерге барсаңыздар, әсіресе жабық жерлерге барсаңыздар, сіздер коронавирустың инфекциялық дозасын өзіңізге алып, ауру пайда болуы мүмкін. Сол жерлерге бармаңыз керек. Екіншіден, жаңа барған жерде таза бастың гигиенасын сақтау керек.
Маскыны кийип жүрү керек, колду жууп жүрү керек деген секилди. Эгер мисалы үчүн бир жерге чакырылган болсоң, ошол жерге карау керек. Сол баратын жердин аудан көлөмү кандай? Кашыктык бар мы? Кашыктыкты сактоо керек. Сонун баарын сактамайт, сонун аркасында мине вирус көбөйүп жатır. Кайрат мырза, осыган жан-жакты карап көрөйкүчү. Маселен, басында жүрт сыркаттанууларды көрсөтпөйт. Бул вирустун бар жогуна типти сенбейтин деп болот дейк. Ашыгын айтайык. Мүмкүн осынын кандай да бир статистиканы гана жарыялап отурганынан караганда бул жагдайдын канчалыкты кауптуу экенин айтатын кез келген чыгар. Башкача жол менен мүмкүн жеткизе алмай жаткан чыгармыз халыкка. Ну, биздин баарыбыз жанагы бухаралык акпаратты көрөбүз, теледидардан көрөбүз, жаңгыз бизде эмес, бүкүл алем. Бүкүл алем болуп осы вируспен согушуп жатır. Кадимги көзгө көрүнбөйтүн жау деуге болот. Э, мисалы үчүн жанагы алдыңгы шепте жанагы медицина кызматкерлери, укук коргоо кызматкери, полициядар, эпидемиологдор, жанагы мемлекет кызматкерлери бар. Сол үчүн алардын анандай ауру менен шалдыгуу мүмкүндүгү, ыктымалдыгы көп башкаларга караганда. Соган карамай биздин медицина кызматкерлери, сонун ичинде эпидемиологдор күн демей, түн демей жумуш жасап жатır. Э, пандемияны мына ВОЗ дейміз, текке пандемия деп жариялаған жоқ. Өздеріңіз көріңіздер. Енді жәнегі елдің айтып жүргені, осындай ондай вирус бар ма жоқ па дегені, жәнегі 80%-ға дейін жәнегі аурудың симптомсыз, аурудың белгісіз түрлерін жоқ. Сондай несімен, симптомдарымен тіркелгендіктен. Олар бірақ өздерінде вирус бар, оларға жұқтыруы мүмкін басқа елге. Сол үшін біз уақытында оларды оқшаулап, уақытында емдеп чыгарабыз. Оған сену керек. Енді бұл да коронавируста бір жіті респираторлық инфекция, тұмаудардың бір түрі. Сондықтан біз оны мойындап, осы коронавируспен жүруіміз керек. Осыны сақтануымыз керек. Жақсы, Қалмұрат мырза, алып қосарыңыз бар ма? Мына коронавирустың ауырған адамдардың атын атаңыздар, адресін айтыңыздар, бізге көрсетіңіздер деген мәселеге келетін болсақ. Қазір акпараттын баарлыгы мисалы көбүнесе жалган акпараттар айт. Талдыкоргондогу алгачкы нолевой пациент ауырын деп атаган үчүн 1 200 000 теңге берген экен. Ана жакта бир нерсе бир адам кайтыш болсо коронавируспен ауырып кайтыш болот деп 200 000 теңге туускандарына төлөп атыр экен деген сыяктуу алып качып аңгемелер көп, өкүнүчкө орай. Бирок айта кетерлик, бизде ооруканада накты ауырып жаткан адамдар бар. Бирок алардын көбүсү жана бас санитарлык дарыгер айтып кеткендей 80%-ы мисалы жеңил түр менен ауырып жатır. Ол жеңил түр дегендин өзү эң кауптуулар солар. Үйткени алар өздөрүнүн наукас экенин билмейт, да? Бирок канчама адамдар менен контакт болот. Мисалы биздеги талдыкоргондо нолевой пациент караңызчы. Белсенди аныкталган азаматтар, мисалы көбүсү осы сол кишилерден тарайт. Биз көрмөгөн нерсени, мисалы бактерияны, вирусту биз көрө албайбыз го. Ол бирок ол биздин организмде бар. Бизде мына көрмөгөн нерсени көрсөтүңөр деп. Биз наукастарды да көргөн жокпуз дейди. Эсиңизге сала кетейин. Бизде Кайрат Кажыман шешимизде болсо, Карасай ауданында мына 1995 жылы наукас айыл түшкөн болот, аяга оор. Сол кисинин жолдосу жанагы әлеуметтік желиге мине мындай жагдайыбыз дұрыс эмес болуп жатыр деп видеону тараткан болотун. Сол видеонун жообу ретинде биз накты осы Карасай аудандык инфекциялык ооруканасында жаткан азаматтар көрсөттүк видеого. Бирок алар мисалы эч кандай не эмес. Бизди эфирден көрөтүнбүз, мына ауыздарына, көмөйлөрүнө жасанды тыныс алуу аппараттарын тыгып алып айрең жаткан азаматтар. Бизде ондай азаматтар жок. Биздеги отурган азаматтар респиратор кос маска кийип алат, сонун ал эмдөөнү кабылдап жатır. Ал накты мисалы эгер ИВЛ менен ауыратын адам болатын болсо, мен ойлойм, ИВЛ кошулган адам болот болсо, биз он бетин блюр жасап көрсөтпөйбүз. Бирок элдин ичинде дал осы индетти жуктургандардын я менин таанысым эле болмаса досумдун апкеси, агасы, атасы, апасы дебет дейтин бирде бир адам кездешпейт, бирок бизде сандары күн сайын өсүп жатır. Айбек, караңыз, Жохар Өтөбеков Facebook'тагы эң белсенди адвокат. Бүкүл отбасы менен ауырып атыр. Бүкүл отбасы менен ауырып атыр. Онун үстүнө онун ауырганына бола менин өзүм мисалы контактный ретинде эсептелдим. Үйткени дәл сол адаммен үйінде қонақта болған адам келесі күні біз Түркістанда болған кезде мен онымен бірге жүрдім. Ол Яков Федоров деген менің досым, елге белгілі блогер. Оның анализ шықпайынша
мен өзімді өзім оқшалап күтіп тұрдым. Содан кейін біз келдік, келген соң сәйкесінше тапсырдық, таза екенімізді анықтадық. Бұл көзге көрінбейтін жау. Індет. Жақсы түсінікті. Қайрат мырза, қазір біздің анау азық-түліктен бөлек, киім-кешек, сынды тұрмыстық заттар, базарлар ашық па? Жұмысын жасап жатыр ма олар? Енді өздеріңіз білесіздер, карантин режимінде біртіндеп босаңсатқанбыз. Сол бойынша бірнеше жаңағы өзіңіз айтпақшы, сауда үйлері, базарлар жұмыс істеп жатыр. Енді осы Талдықорған қаласында. Талдықорған қаласында жаңағы да жұмыс істеп жатыр олар. Вирус күн сайын қарқындап бара жатыр деп айта аламыз ғой. Егер міне 21-ге жеттік. Санаулы күндердің ішінде. Сөйте тұра біз карантиндік режимді жеңілдетеміз. Мұның себебін қалай түсінуге болады? Біз тура қазір барлығын қатаңдатуымыз керек сияқты ғой. Енді бұлай ғой, жаңа тек айтқан жоқ. Енді бұл вирусты біз мойындауымыз керек. Сондықтан бұл вируспен бірге қалай өмір сүруіміз керек. Өзіміз сақтанып. Жаңа өздеріңіз білесіздер, бұрын біз қол беріп амандассақ, қазір қолды кеудеге қойып амандасатын болдық. Біз бұрын маска дегенді білмесек, қазір маска киіп жүреміз. Енді жаңғыз біздің еліміз, бүкіл әлем қазір және босаңсыту режимдерін жасап жатыр. Неге? Өйткені адам деген өзінің бұрынғы режиміне келу керек. Сондықтан сақтанып, арғырай экономикаға, өзімізге біздің жұртшылықтың және қоғамдықтың бизнес өкілдерінің сұрауы арқылы біз біртіндеп әрбір этаппен босаңсыту бастадық. Кейбір бизнес кәсіпкерлер дұрыс істейді, кейбірлері оны көп өрескел бұзады. Сол бұзғандар үшін 300 қаттама толтырдық біз. 6.687.000 айыппұл салдық, екі кісіні және арестке де жібердік. Сондай жағдайлар бар. Ол сол жұмыс әлі де жалғастыра береді. Рейдтер болады, и жүргізіле береді. Жақсы. Және бізге хабарласқан бір көрерменіз бар екен, байланысқа қосып алайық, содан кейін жалғастырамыз. Кеш жарық көрермен. Алло, Мұрат. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз, Мұрат. Айта беріңіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Мұрат, неге біздің халық түсінбей жатыр? Соған ақпарат дұрыс жетпей жатыр ма? Үйден неге шығады? Бала шағаға, аулаға бәріне кедергі жасап жатыр. Соларды ішіне тежеу керек қой. Теледидарыңыздың дауысын басып қойыңыз көрермен. Жалпы сұрақтың ауанын түсінген шығарсыз. Иә, халық бейқам дейді. Бір сөзбен айтқанда. Ол рас. Бейқам жүрген рас. Енді не істейміз? Енді қайтпек керек. Мынандай мәселе. Біз елде төтенше жағдай режимі болған кезде, біз әкімшілік кодексінің 476 бабын бүкіл полицейскілер жаттап алды. Өйткені олардың барлығы осы бап бойынша әкімшілік іс қозғап, елдің барлығы ойбай жауапкершілік жүгін арқалаймыз, штраф аламыз деп елдің бәрі кірді. Бұл төтенше жағдай уақытында ғана қолданылатын шара болған. Бірақ есте сақтау керек, дәл қазір біз Алматы облысы карантиндік режимдеміз. Біз ашылған жоқпыз. Сондықтан не істеу керек? Әр адамның жауапкершілігі. Мысалы, сіздің алдыңғы сұрағыңызбен байланыстыра кетейін жаңа сұрақты. Алдыңғы сұрағыңызға жауап. Бізде белсенді анықталғандар көп. Мысалы, біз Талдықорғанның өзін айтамыз, ойбай Талдықорған деген 51-ге жетті деп. 80% иә? 91% белсенді анықталған. Енді айт, белсенді анықталған деген кім деген сұраққа көрерменге жауап берейік. Үшеуміз тұрмыз ғой. Мәселен, мен ауырып болсам коронавирустық инфекциямен. Сіз оператор, менің контактыларым болып есептеледі. Яғни барлықтарыңыз оқшаулайды үшеулеріңізді, сосын анализін алады. Анализдің результаттарымен сізден шығатын болса, құдай бетін аулақ қылсын, сіз белсенді анықталған болып есептейсіз. Бізде 91% қалада белсенді анықталғандар. Яғни қарым қатынастары болғандар 204-ті қарым қатынастары. 71% сол ішсіз контакт қарым қатынастары болғандар. Сондықтан бұны айта кету керек. Бұл жерде біздің әріптестеріміз, жалпы эпидемиолог мамандар болсын, дәрігерлер болсын, ол жағынан жақсы жұмыс істеп жатыр. Яғни өсті дегеннің өзінде контролируемый жағдайда тұр. Ал мысалы бір бүкіл аудандардан шығып, нелерден қаланың аудандарын айтамын да, содан шығып жатқан болса, ол жағдай мүлде бөлек. Бір нәрсені есте шығармау керек. Біз мына өзіміз басқару мәселесімен қарай, біз аймақтық төтенше жағдай жариялауға құқығымыз бар. Біз оны жариялап тұрған жоқпыз. Өйткені жағдай оған әкеп соқтырған жоқ. Бірақ құдай бетін аулақ қылсын, егер жағдай ушығатын болса,
bizde әлі де мүмкіндіктер бар. Қалай ашылды, солай жауап тастаймыз. Қытайды қараңыз, Қытай Халық Республикасын. Ухайнды жауап тастады. Қазір мына Ресеймен шекаралас миллион аддаған адамдар тұратын қалалар қайттан жауап жатыр. Бізде де сондай мүмкіндік бар, бірақ біз оған жеткізбеуіміз керекпіз. Халық 2 ай шаршады үйде жатып. Көктем келді оның үстіне. Балаларды мысалы үйде қамап-қамап отырған, олардың өздері сұран таза ауамен демалсын жарайды дейді да. Бір адам шығарады, көріп қояды да, мынау көрші деген не шығарды дейді да, шығарып тастайды. Менің ауламда тура қазір сондай жағдай болды. Бірақ бізде чат бар, чатқа жазамыз, бәленпайдың бәленпай баласы жүгіріп жүр, алып тастаңыз ана баланы деген сияқты. Осы жерде Қайрат мырза, жаңағы құрылған мобильдік топтарыңыз жаңағы рейдке шығып, мынау тексеру барысында бұлардың жұмыс істеу уақыты нешеден нешеге дейін? Мобильдік топтың жұмыс істеу. Қала ішінде дейікші, Талдықорған қаласының ішінде. Енді оны белгіленген бір жұмыс істеу тәртібі жоқ. Өздері жиналады жаңағы полиция қызметі, акимат қызметі, санэпид қызметі, прокуратура қызметтері. Содан кейін нысандарға барады. Сол жерде график бойынша бар. Жаңағы бүгін міне Талдықорған қаласында болды ондай рейд. Бүкіл осы бір жұмада біз 305 жаңағы құқық бұзушылық болды. Бірақ біз оларға айыппұл салған жоқпыз. Тек қана сол түсіндіру жұмыстарын жүргіздік, қолдарына және қаулыларды бердік. Осындай жұмыстар бар. Оны айтып тұрған себебім, мынау кеш батса, 6-шы, 7-шы жаңағы мынау көптеген мөлтек аудандарда азаматтардың бәрі кешкісін жаңағы серуендеуге шығады. Беттерінде көбінің бетпердесі, маскасы киілмеген. Сол жақта қадағалау керек шығар. Иә, ол қадағалау қаулыда көрсетілген, және патрульдық полиция, оған мобильді группа керек жоқ, патрульдық полиция өздерінің құқықтары бар. Әгі жерде режим бұзған, егер балалар үлкен кісілердің қараусыз жүрген балалар болса, мысалы үшін топпен жүрген бір семьяның кісі еместер болса, мысалы үшін үш кісіден ары қарай жиналмаңыз деп отырмыз ғой. Сондай болса жаңағы патрульдік полициядар жаңағы айыппұл салуға немесе ескерту жасауға құқықтары бар. Көрермендерімізден желіден келгенде хаттарды оқи кетейін. Ескелді ауданында қанша адам ауру жұқтырды, азық түлік дүкендері қандай график бойынша жұмыс істейді дейді. Ескелді 3 адам тіркелді, онда бір ошақ бар. Енді ол жерде де біреу дәрігер, бірақ осы Талдықорғанда жұмыс істейді. Азық түлік дүкендері ол жерде бұрынғы режимде жұмыс істейді. Тағы бір көрерменімізден, емі жоқ деп жатырсыздар, сонда немен емдеп жатырсыздар дейді. Емі жоқ деп ешкім айтпайды. Емдейді, сол үшін вирусқа қарсы препараттар бар, сонымен емделеді. Бұл жерде вакцина жоқ. Мүмкін вакцина жоқ, емдеу алгоритм бар. Бізде мысалы соның арқасында қаншама адам емделіп шықты. Енді мынау 173 науқас жазылып шықты дедік қой. Бұлар енді қалыпты өмірге және қоғаммен тығыз байланыста араласып жүре бере ала ма? Жоқ, әлі де олар жаңағы қатаң бақылауда бола ма? Қалай болмақ? Жаңағы толығымен жазылып шықпағанша бұл кісілер инфекциялық стационардан шығарылмайды. Әне 14-ші күні жаңағы анализ алынады. Сол егер теріс нәтиже берсе, дәрігердің шешімімен ол кісі инфекциядан шығарылады. Содан өзі бұрынғы қалыпты жағдайына келеді. Жұмысқа барса, жұмысқа үйіне барса, үйіне барады. Қайрат мырза, көрерменнің көкейінде жүрген бір сауалды қояйын. Мәселен, алғаш осы вирус тіркелген уақыттарда біз оның симптомдарын айттық. Жаңағы құрғақ жөтел дедік, дене қызуының көтерілуі дедік, өзін жайсыз сезініп, сосын тіпті Европа елдерінде денеге бір қызыл дақтардың шығатыны, Қытай жерінде адамның қарайып кетуі, одан келдікте біз симптомсыз дедік. Жалпы бізде бұдан да бөлек симптомсыз аурулар бар ма? Себебі бас ауырмай, балтырсыздамай біз ешқашан дәрігерге барған емеспіз. 91% белсенді жаңа қарым қатынаста болған дейсіз, ар жағында 9-ы, яғни 9% өзін жайсыз сезінгеннен кейін жүгініп тұр ғой. Бұлар егер симптомсыз болса, оны қайдан анықтаған, қалай білген? Енді ондай жағдайлар көп бар, және симптомға байланысты. Мысалы үшін, соны түсіндіре кетіңізші. Стафилококк деген бар. Басқа адамдың ауыз қуысында, мұрын қуысында өмір сүреді. Бірақ одан адам ауырмайды. Сондықтан біз әгі декретированный группа деп, және әгі даяшыларды, аспаздарды тексеретініміз сол. Ол өйткені және әгі тамақпен улануға келіп соғуы мүмкін. Өйткені салат жасағанда, тамақ пысырғанда ол және әгі даяшы, не болмаса, ыдыс-аяқ жуатын кісінің стафилококк бөлінетін болса, ол жәнегі ауруға келіп соған. Сондықтан олар емделу керек. Бірақ олар өздері
ауырмайды. Сол секілді брюшной тиф деген бұрынғы ауру бар. Олар да мысалы үшін өздері ауырмай, жаңағы өзімен выделять етеді нелер. Бұл жерде де симптомдар көрінбейді. Жаңағы симптомдарға барса соң кезде біз одан басқа соң кезде біздерде сол ауырған кісілердің тамақтың дәмін білмеу сондайлар бар. Дәмін дәмі жоқ. Сондай симптомдар тоже бар. Енді мынау бүгін бір қатар облыстарда карантин мерзімі ұзартылды. Атап айтсақ, Батыс Қазақстан облысында 15 маусымға дейін, Шымкент пен Атырауда шектеу шаралары 8 маусымға дейін. Біздегі уақыт таяп қалды. Бізде қалай болмақ? Карантиннің аяқталуын жаңағы санаулы күн қалды деп тұрмыз. Ұзартамыз ба, қайтамыз? Енді карантиннің аяқталуы бізде коронавирус инфекциясының қарқыны тұрақталғанға дейін карантин режимінде боламыз. Біртіндеп босаңсытып жатырмыз. Осы кезеңде біз бірнеше объектілерге, нысандарға жұмыс беруіне рұқсат бердік. Ол мысалы спорт нысандары, жәнегі 50 кісіден көп, 50 кісіге дейін спортсмендер болатын спорт объект, жәнегі олимпиада құрамы дайындалатын спорт базалар. Соң кейін жәнегі қонақ үйлерін ашуға рұқсат беріп жатырмыз. Балаларға арналған түзету кабинеттері, центр коррекции дейтілі детей. Діни мекемелерге рұқсат бердік. Ұялы байланыс операторлы абоненттік бөлімшелеріне рұқсат беріп жатырмыз. Коллекторлық үйімдарға рұқсат беріп жатырмыз. Енді бұл босаңсыту шаралары жәнегі Талдықорған қаласына, Талғар қаласына, Кеген ауданына қатысы жоқ. Өйткені ол жерде өсу қарқыны Талдықорғанда 27%, Кегенде 13.75%, Талғарда 8%. Сондықтан бұл жердің өзі ведомство комиссиясы бар, сол жердің санитарлық дәрігері бар, өздері шешім қабылдап, қаулы шығарады. Дәл қазіргі жағдайымызды бағаласақ, жоғары, төмен, орташа қалай бағалайтын едіңіз? Қазір біз ортаңғы группадамыз, бүкіл республика бойынша. Ғалмұрат Мырза, осы жерде көрермендердің тағы да бір есіне сала кетсеңіз, нақты ақпаратты қайдан алу керек, кімге жүгіну керек? Нақты ақпаратты Алматы облысы әкімінің ресми сайты jetsu.gov.kz, әлеуметтік желідегі Алматы облысы әкімдігінің парақшалары, сонымен қатар Денсаулық сақтау министрлігінің парақшасы, Фейсбукта, Инстаграмда, сонымен қатар коронавирус 2020 сайтын қолдану керек. Бізде өкінішке орай жаңағы сайттарды Инстаграмнан оқыдық дейді да, бірақ ресми ақпарат дерек көздері емес, шындық кезет деді, я басқа да сондай бір пабликтерден қарап оқиды. Олар мысалы ең басты мақсаты аудитория жинау, жалған ақпараттарды сол арқылы аудитория көбейгенде жарнама арқылы табыс табу. Ал біздікі нақты ақпарат шығару. Біздің көп уақытымыз осы жалған ақпаратпен күреспен кетеді да. Бүгін таратқан ақпарат жөнінде күрес жүре ма? Мен осы неге аудитория судья келіп отқан бір себеп сол ғой. Біз қазір мысалы эксклюзив түрде сіздерге айтып бердік. Не болған? Бұдан кейін менің әріптестерім ақпарат дайындап отыр. Біз ары қарай орналастырамыз. Жаңа таратқан адамға тексеру, анықтау, шара қолдану. Ол Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінде бар мәселе. Ол әрине жауапқа тартылатын болады. Бірақ дегенмен бұл жер екі түрлі мәселе. Жаңағы пациенттің коронавируспен ауырғаны да рас, ол кісінің қайтыс болғаны да рас. Бірақ коронавируспен бола ауырды, қайтыс болды деген мәселе ол екінші медальдің екінші жағы. Сондықтан біз студияға келіп облыстың бас санитарлық дәрігері екеміз осы жағдайды кеңінен түсіндіріп берді деп ойлаймын. Өздеріңіз жақсы білесіздер, біз тікелей эфирдеміз, санаулы ғана минутымыз қалған екен. Сондықтан сіз бен бізге тамашалап отырған көрермендеріміз үшін айтарларыңыз болса, мархабат, бір-бір ауыз қысқа нұсқа. Енді біз осы бүгінгі жағдайды күрделілігі екенін түсінуіміз керек. Біздің денсаулығымыз тек қана медицина қызметкерлері немесе биліктің ғана емес, өзіміздің қолында екенімізді білгеніміз жөн. Сондықтан сіздеріңізге осы шектеу шараларын мұқият орындаңыздар, үйде болыңыздар әлі де, ана көпшілік жерге бармаңыздар, жеке гигиенаны сақтаңыздар, қол жуу деген секілді маска киюдің бәрін сақтаңыздар. Сонда ауырмайсыз, сізге және жақындарыңызға денсаулық тілеймін. Ғалмұрат Мырза. Бүкіл мәселелердің барлығы айтылған осы уақытқа дейін. Маска тағыңыздар, қолдарыңызда санитайзерлер болсын. Ол мысалы ешқандай проблема жоқ, қазір кең көлемде қолжетімді бағамен сатылып жатыр. Біз мына маска киюден жалықтық па? Жоқ, көбісі масканы шешіп тастайды. Бірақ
жүрген жерінде адам адамға ескерту жасап жүр керек. Мен жүрген жерінде ескертем, мысалы, киіп алсаңызшы деп, қоғамдық орында жүрсіз ғой деп. Қалтасына мыжылған-мыжылған камнесін, маскасын киіп отырса, мен үшін таққан сияқты болады. Негіз қоғам үшін не ғұрлым біз тезірек осы тәртіпке бағынып, осы індетті оқшау алсақ, сол ғұрлым бізге кеңінен бұрынғы өмірге қайтып келуге мүмкіндік болады. Сондықтан тәртіп, талап бәрімізге ортақ. Біреуіміз орындап, екіншісіміз бейғайым жүретін болсақ, бұл індеттің ары қарай өршуіне жол береді. Сондықтан өзімізге және өзіміздің жақын туыстарымызға жауап беріп, олардың осы қағиданың сақталуын қамтамасыз етуді сұраймын. Рахмет, ашылып алақан жұмылдырық болып, бір істі жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді. Ендеше дайым осы мойындарыңызға артылған жүк жеңіл деп, сол қалыпты өмірде жүздесейік, жақсы жаңалықпен жүздесейік деген тілек айтайын. Рахмет сіздерге. Қадірлі көрермен, бүгінше осы студиямызға келіп сұхбат берген мамандардың бүгінгі айтқандарын көкейлеріңізге түйерсіздер. Өзіңізді де, өзгені де сақтаңыз. Үйде болыңыздар.